Армысыздар, қазақ тілінің мәселесіне келгенде ақсап тұрмыз дегенді жиі айтамыз, алайда өзгеміз, өзіміз тіл мәселесіне салғырт қарайтын сияқтымыз. Әрбір ұлттың ұлттық бет-бейнесін, болмысын көрсететін бірнеше нышандары болады. Соның бірі тағамы, яғни қазақтың бас тағамы, негізгі тағамы қалай аталады? Біз бүгін осы тақырып төңірегінде әңгіме қозғаймыз. Себебі беш бармақ па, ет асу ма деген таласқа түскен тақырып бұл. Бүгін біздің студияның қонағы, филология ғылымдарының докторы Гүлдархан Смағұлова. Қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе? Енді студиямыздың қонағы деп қоямыз, дегенмен бізді шаңырағыңызға шақырып сұхбат беруге келіскеніңіз үшін алдымен алғыс айтам. Енді жаңа айтып жатырмыз ғой, қазақтың негізгі тағамы, бас тағамы деп айтып жатамыз. Енді беш бармақ дегенде, немесе ет асу деп жаңағы талас көп, осы тақырыптың жаңағы ара жігін өзіңізбен тағы бір талқылап өтсек дейміз. Жалпы беш бармақ, немесе жаңағы бес бармақ па? Немесе ет асу ма? Жалпы қазақтың ұлттық тағамы қалай аталады? Негізінде айтып отырғанның көп ойларға жетелейді шынын айтқан кезде. Беш бармақ, бес бармақ. Осы біздің бала кезімізден осы беш бармақ, бес бармақ дегенді менің жасымдағылар, менен кейінгілерде оны тіптен естіген емес шынын айтқан кезде. Неге екені белгісіз, осы кейінгі кезде осы әсіресе әлгі тәуелсіздік алғаннан кейінгі жылдар ма, әлде орыс тілділер көбейіп кеткеннен кейін ба, енді бір себептер бар ғой. Осы беш бармақ деген сөз бізде күн тәртібінен түспейтін болды. Бұл біздің ең негізгі сүйікті асымыз, ең негізгі асымыз. Ет тағамы дегенде, ет дегенде бет барма деп қазекең бекер айтпайды ғой. Осының атауының беш бармақ, бес бармақ болып жіктеліп жүргенінің өзі бұл өзі қазақтар үшін намысымызды келтіретін тіркес болып жүр. Өйткені бізде мұндай атау жоқ, ол болмаған. Осының болмағандығы туралы бұл өзі кейінгі кезде ғана бір көтеріліп жүрген мәселе емес. Бұл ондаған, 15 жылдаған тіптен одан да көп. Осы атау пайда болғаннан бері біздің мына сөйлеу кеңістігімізде жұрттың бәрі қарсы бола бастады. Осы туралы есімде егемен Қазақстанға да осы пікір білдірдік, басқа елдерде айтып жатты, бұл олай аталмайды, бұл мындай атау жоқ деп. Соған қарамастан бұл осы атаумен жаңағы біздің қазақтың ең сүйікті асы күннен күнге тіптен тамырланып, тіптен тұрақталып бара жатыр. Соған тілші ретінде де жалпы енді өзіміздің тілдің иесі ретінде, қазақ тілінің иесі ретінде біз бұған бәріміз шынымен де намыстануымыз керек, бұны қою керек. Ал енді не істейміз? Бұл қайдан келді бұл шында? Осыған ойланып қарайтын болсақ, мысалы осыны беш бармақ, бес бармақ деп айтатындар өздерінше мынандай айтады, былай дейді. Ол ана қазақтар етті асқаннан кейін бұрын қасық вилка болмаған, оны қолмен жегендіктен, бес саусақпен жегендіктен ол бес бармақ деп аталған еді. Ол мүлдем олай емес. Бізде мейлі кез келген көркем әдебиетті алайық, осы классиктердің, жазушылардың сол тағамға қатысты жаңа қонақ күтуіне байланысты айтатын болсақ, тіптен ол жерде бес бармақ деген сөз еш уақытта кездеспейді, кездескен емес мысалы. Иә, сонымен қатар жаңағы уәж айтушылардың жаңағы басым бөлігінде адамда бармақ бесеу емес дегенде сөз айтылып жатады. Бұл өте дұрыс, өз негізінде пікір осы жерден айырылу керек. Бармақ деп біз кәдімгі бас бармақ деп осылай айтамыз, ал мынау бес саусақ деп айтамыз мысалы. Сонда неге мысалы онда бес бармақ емес бес саусақпен жейді деп айтуға? Соны айтамыз. Мысалы бірақ жоқ өйтіп айтпайды, бес бармақ деп айтады деп. Сонда мен осы мәселеге байланысты кейде бір ойлана, бұл неге саусақ, неге бармақ дейтін сияқты. Көптеген түрк тілдерінде барлықтарында бармақ немесе фонетикалық өзгеріспен пармақ деп аталады. Тек қазақтарда ғана саусақ сақталған екен. Бізде осы жаңағы тақырыпты зерттеу барысында жаңағы неге беш бармақ деп атады, неге бес бармақ сөзі қайдан шықты дегенде, анау жоңғар кезіндегі жазбаларды жазған Янковскийдің еңбектерінде де беш бармақ жаңағы қырғыздармен байланыстырып жазған екен. Енді сол кезде де кездесіп жатады. Ол кездесу шында, ол жай кездесу өтіп нәрсе емес, ол шында түркі тілдерінің көпшілігінде бармақ деп сақталған ғой. Бізде ғана саусақ деп аталады. Бұл да қызық нәрсе. Сонда мысалы қырғыздар
беш бармак деп атайтынына мен көзім әбден жетті. Осы 1-2 жыл бұрын осы Ташкентте түркі халықтарының ас атауларына, ас тағамдарына қатысты кәдімгідей бір үлкен симпозиум болды. Олар мына көбінде түріктер ұйымдастырады. Сол үлкен жиынға барған кезде осы тамақ атауларына байланысты әрбір ұлт өздерінің ас-су атауларына қатысты баяндамаларын жасады, неге солай аталды деп. Мысалы, мен өз баяндамында қазақтың ет тағамдарына қатысты, не жасалынады, аттары қандай деп. Сонда біз, мен мысалы айттым, бұл қазақша ет асу деп айтатын, мұны қазақша ет тағам деп айтамыз, ет саламыз, ет асамыз деп қолданылады. Но бірақ мына кейінгі сөйлеу ауызекі тілде беш бармақ деген қатты қолданылып бар жатыр, осы бізге ұнамайды, бұл бізде мүлдем қолданылмайтын тіркес деп. Сосын сіздерде қалай деп қырғыздардан сұраймын ғой. Қырғыздың оларда осы мына етке қатысты жасаған баяндамаларында олар беш бармақ деп келтіріп жатты. Сонда мен айтамын, сіздер бұны қашаннан бері беш бармақ дейсің? Атам заманнан бері беш бармақ дейді. Сонан кейін бұл қалай, бізге қалай кетіп қалады онда? Біз беш бармақ деп айтпаймыз, еш уақытта айтқан емеспіз деп. Содан кейін шында мынандай пікірге жетелейді. Қырғыздар өздерінің айтуы бойынша о бастан біздің ата бабамыздың о бастан келе жатқан атауы беш бармақ дейді. Бұл біздің кәдімгі ұлттық атауымыз еді. Енді бес бармақ, беш бармақ енді сының орнына шы. Сонда бұл біздің ежелден келе жатқан атауымыз, осы біз қырғызша ет немесе басқалай деп атамаймыз, біз тек қана беш бармақ деп атаймыз деп. Содан енді әртүрлі енді мәдени, экономикалық дейтін сияқты алыс берісімізде осы қырғыздардан бізге еніп біраз айтылып, сонан кейін әлгі қазақша ет дегеннен гөрі сол беш бармақ деген ана саусаққа қатысты, мына қолмен жейтінге қатысты деген айтуға жеңіл деп бір түрлі еліктеушіліктен ба сөйтіп айтылып кетті ма деген өзімнің пікірім бар. Аха, түсінікті. Апа, енді айтыңызшы, біз енді сіз енді тіл маманысыз ғой, сондықтан қазір енді осы жерде сөздердің этимологиясына тоқталайықшы. Бармақ және саусақ деген сөздердің енді жасыратыны жоқ, мен саусақ сөзінің этимологиясын іздедім көп жерден, бірақ таба алмадым. Сол себепті сізге енді ғалым деп сізге келіп отырмыз. Мен этимолог емеспін, енді сөз төркінін зерттеймін. Мен негізінде лексиколог, фразеолог дейтін сияқты. Бірақ ойландыратын мәселе екен. Өйткені бармақ деген сөздің барлығы мына әзербайжандар, өзбектер, түріктер барлықтарында бармақ бармақ деп сақталады. Енді пармақ бармақ деп. Сонда неге қазақтарда қана тек қана саусақ деп аталады екен? Қазақтар ғана саусақ деп аталады. Қазақтар ғана саусақ деп атайды екен. Бұның енді неліктен олай аталғандығын шында ойланатын дүние екен, мұның этимологиясын қарау керек екен. Бұл енді бұдан былайғы бір қарастыратын мәселемізден, мен этимолог болмасам да, бірақ қызығушылықпен енді қарастыруға тура келеді екен. Өйткені әрі қарай қарастырамын дейтін болатын болса, енді мұның түп төркінін біздің тілші этимологтар айтып берер деген ойдамын. Бірақ бармақ емес, пармақ емес, кәдімгідей бас бармақ деп аталғаннан кейін, қалғаны бес саусақ деп аталғаннан кейін беш бармақ, бес бармақ деген атауды қою керек. Осының барлығы кейінгі кезде мына әлеуметтік желіде көбінде жастар отырады ғой, сол естігенін тілге оралған кездегі соны жатталып қалғандығы, соның барлығы тек қана қазір барлық жерде қолданыста беш бармақ болып қалып жатыр. Сондықтан мұны журналистер, тілшілер, жалпы енді тіл иелері өзінің шын мәнінде тілдің намысын, өзінің намысын ойлайтын ұлт ретінде мұны беш бармақ дегенді қойғызу керек, қоюымыз керек, мұны былай деп жазбау керек. Енді апай, шыны керек, жаңағы беш бармақ, бес бармақ дегенге біз өзімізде жаңында илана бастадық. Себебі саусақ сөзінің этимологиясын біз ешқандай жерден жаңағындай таппадық. Өзіңіз айтпақшы, оны жаңағы этимологтардың жаңағы еншісіне қалдырайық деп айтып жатсыз ғой. Дегенмен жаңағы саусақ сөзінің жалпы құрамы, жалпы ол сөздің шығуы қайдан пайда болған? Енді бұл арада әрине этимологтардың жауаптары негізделген, тұжырымдалған, анықталған болатын болса тек жақсы болатын еді. Бірақ бұл ойланатын нәрсе, мына қазақта мысалы саусақты кәдімгідей қолдың бес саласы саусақ деп береді ғой мысалы өзіміздің түсінігімізде. Ал енді сол саусақ сөзіне қатысты тіркесімділіктер 30-ға жуық тіркесімділіктер бар, оның ішінде фразеологизмдер бар, мақал мәтелдері бар, жай тіркестері бар. Сондықтан да жаңағы 30-ға жуық тіркесімділігі бар сөз, бұл демек әлдеқайдан бір келген, басқа жақтан енген емес. Бұл саусақ өзінің қазақтың төл сөзі,
бұрыннан келе жатқан, тіптен басқа тілде осылай кезеспейтінің өзіне де бізге мақтаныш қой. Басқа тілде кезеспейді екен, басқалар мысалы бармақты барықтары түрк тілдерінде сөйтіп айта береді екен, е, мысалы бармақ, бармақ деп, қазақтар ғана саусақ деп айтқанының өзі, ол өте бір жақсы құбылыс ол. Бір жақсы бір тілдің ерекшелігі деп қабылдау керек. Жақсы. Рахмет, бүгін бізге сұхбат беріп, уақытыңызды бөліп, тұшымды әңгіме айтқаныңыз үшін алғыс айтамыз. Өздеріңе де көп рахмет. Осындай келелі мәселені көтеріп, көпшілік алдына сауалнама тастап, талқылап, бұл енді журналист үшін менімше ең басты міндет деп ойлаймын. Өйткені қазақ тілі туралы әр кезде осылай дүниелер айтылу керек, талқылану керек. Рахмет өздеріңе де. Рахмет. Ал құрметті көрермен, мен өздеріңізбен қоштасам, амандықта жүздесейік.